Енді шетелден бірек ақпар. Франция үкіметі елдің солтүстігінен Румыниядан келген иммигранттарды депортациялауға кірісті. Өткен тәуліктің өзінде Лилия қаласының шетіндегі сығандар лагерінен 200 адам жер аударылған. Ал өзге бір лагерде олардың 15 арбасы әкетілді. Құқық қорғаушылардың ойынша, бұл әрекет бұрынғы президент Николя Саркози жүргізген даулы саясаттың жалғасы. Дегенмен олардың мәлімдеуінше, жаңа президент Франсуа Олланд сығандар мәселесін болашақта депортация әдісімен емес, өзге жолмен шешуі тиіс. Кейбір деректерге қарағанда Франция аумағында бүгінде 15-20 мың сыған тұрады.